Құрметті көрермен, Алматы арнасына таңғы студия бағдарламасы. Біздің бағдарламаны қосып көріп отқан барша көрерменге қайырлы таң дейміз. Иә, біз әрі қарай жалғастырамыз. Бүгін студиямызда керметті қонағымыз келіп жайғасты. Олай болса, таныс болыңыздар. Талантты жас әнші, музыкант, сазгер İlhan İhsanov. Рахмет. Қайырлы таң. Шақырғандарыңызға көп көп рахмет. Қалай? Қалай ояндың? Бәрі жақсы ма? Ұйқың қанбай қалды сен? Ұйқың қанбай қалды. Енді жалпы шығармашылықтың адамдары кеш жатып, кеш оянады дейді. Ұйықтаған жоқ біз екі күн. А сен ұйықтаған жоқ? Не істедіңіз? Студиядамыз жұмыс. Күн-түні команда. Ана жастықты алып ұйықтай берсең болады сен. Жаңа ән жаздың ба, не істедің? Жоқ, бұл жерде командалық жұмыс бізде. Шаңырақ дейтін өзіміздің кішігірім командамыз бар. Барлығымыз сол жақта жұмыс жасаймыз. Ішінде Садра Дим бар, Рауан Кәленбек дейтін жігіт бар, және Қуат Әбілов дейтін композитор ағамыз сол шаңырақтың жаңағы басында тұратын кісі. Сонда нақты не істейсіздер? Ән жазасыздар? Ән жазамыз, демо жасаймыз, мынау қалай болады, мынау не... Продакшн сіздер? Иә, ары қарай не шығарамыз, не түсіреміз, соның барлығын ақылдасып жасаймыз. Әзірге осы жаңа. Тек қана жігіттер? Тек, иә, жігіттер. Қыздар жоқ? Жоқ. Тек екі күн ұйықтамаған адамға сен керемет, өте жақсы ұқсамайсың, иә? Жақсы. Ал жалпы енді сенің неше әнің бар? Менің қазіргі таңда төртінші әнім бұл шыққан. Әзірге төртінші әнім. Сол төртіншісінде сәл пәл не көрінді? Жаңағыдай результат дейміз ғой. Иә, иә. Сол көрінді. Содан кейін ары қарай жұмыс жасауға біздің де неміз ашылып бастады. Ниет. Иә, оған дейін былай-былай уже не көрінбей жатқаннан кейін сынып бастаймыз, былай-былай жүреміз, не болып жатыр, түсініксіз болды басында. Осы төртінші әнің неге арман, иә? Дұрыс қой. Иә. Тиктокта, қазір инстаграмда көп таралып жатыр. Шүкір. Енді мен ойлаймын, төрт ән ол әсе көп емес. Кейбір адамдар жүз ән жазса да жылдап жүреді ғой кейде. Иә, танымал жатады. Орталары ұзақ-ұзақ та олардың. Ұзақтығы. Бір жазып, бір жазбай оқуым болды ол кезде. Эстрада цирк колледжін бітіргенмін, Жүсіп Елебеков атындағы. Орамал аспаптар бөлімін бітірдім, барабанщик негізгі мамандығым. Негізі мамандығыңыз сонда, иә? Негізі барабанщик күшті. Өте андай мықты, эмоционалдық. Ана концертте көріп жатасың ғой, терлеп тұр. Негізі өте сондай шығармашылық жағы. Бірақ жеке ән айтасыз, иә? Иә, жазамыз, айтамыз, жасаймыз. Бұл жерде Ұлан дейтін жігіт бар, соған ерекше алғыс айтқым келеді. Біздің саунд продюсер барлығының аранжировкасын жасайды. Жаңағы осылай дұрыс болады, осылай дұрыс болады деп бізге бағыт бағдар беріп отыратын сол жігіт. Тамаша. Ұлан дейтін жігітіміз. Енді осы неге арман деген әнін туралы айтып берсең, өзің жаздың, иә? Иә. Өзім болғанда қайырмасы оның бір 2 минутта шыққан шығар сол. Басында нананамен шығады, потом ары қарай сөзін қостып куплеттерін Садра Дин екеуміз отырып бірге жаздық. Ары қарай идея болмады менде уже. Қайырмасын жаздым. Садыр неде жүрді, концертте гастрольмен жібердім. Осындай болып жатыр деді. Бір күннен кейін ұшып келді. Жасадық, аранжировкасын құрадық, демосын жазып көрдік. Екінші күні дауыс жаздық та, үшінші күні мут видеосын түсірдік деп. Тамаша. Тез шыққан екен, иә? Иә, өзіме қатты ұнады, қатты ұнап тұрды. Несіде мәтінінде сол кезде жазыла кетті да, бірінші мотивті жазып алғаннан кейін мәтінінде құрастырып көрдік, жеңілдеу болып тұрды, өзімізге ұнап тұрды. Содан кейін тез жазып шығарып жіберуге тырыстық. Қазір осы. Берекелі, тамаша. Енді атыңа келсек, İlhan İhsanov. Иә, ол өз атың ба, әлде псевдоним ба? Жоқ, жоқ, өзім азан қойылып атылған атым. Қазақпын, таза қазақпын. Иә. Руым кіші жүз, байбақты. Өте тамаша, иә. Орал қаласының тумасы боламын. Сол жақта білім алып, осы жаққа Алматыға келіп оқуға түстім. 5-6 жыл болды Алматыда жүргеніме. Негізі қай жердің тумасысың? Оралдыкімін. Оралдың Жаңа Қазан дейтін жері бар, кішігірім ауыл, сол жерден боламын. Анам бәрі, ата анам бәрі сол жақта қазір. Осы жақта қалдым оқып отырғаннан соң. Студия болды, жұмыс болды, бүйтіп қалып кеттім. А енді сен барабанщикпін дедің жаңа. Бір группада ойнап, жаңағы барабанды ойнау жоспарда бар ма? Жоқ, қазір жоқ. Оқып жүргенде болды. Иә, оқып жүргенде болды. Ақша табу мақсатында бендтерге шықтық, анда-мында жүрдік. Содан кейін көрдім, студияның несін көрдім, атмосферасын бірінші. Олан таныстырды, бірге оқимыз. Осындай нәрсе бар, мені үйреніп көр. Қызық болды, сол жерде қалдым мен. Оқуымда қалды сол жерде. Оқуымда оркестрмен анау жауап сөйтіп жүрдік. Түсінікті.
Енді Илхан ән жазам деп айтып жатсын. Басқа орындаушылар ән жазасың ба? Иә, жазғанбыз. Жаздың, иә? Кімге? Кімдерге? Ерке Исмаханға жаздық, енді шығады бұйыртса Алла қаласа. Садырға жазып бердім. Былай қатты хит болған әнім жоқ, бірақ 15-20-дан астам әнім орындалып жүр басқа жігіттердің репертуарында. Енді бастаған адаммын өзім. Керемет. Ал енді басқа да әншілермен коллаборация жасап. Бұйыртса. Ән жазу ойда бар ма? Бар, иә. Кімдермен? Білмеймін, көреміз. Әлі ондай не жоқ, иә. Ойда бар. Мақсат, нақты мақсат жоқ, иә? Иә, нақты мақсат жоқ. Көреміз. Енді айта кетейік, Илхан Ихсан деген түрік актері бар екен. Білетін бе? Илхан дейтін футболистті білемін мен. 2002 жылы әлем чемпионаты болған футболдан. Сол кезде өзім әпкем қойған екен атын. Илхан Мансиз дейтін футболист болған екен сол кезде. Атын ақып қап сол кезде қойыпты. Соны ғана білемін. Түсінікті. Енді біле жүр, Түркияда сенің аттасың бар екен. Актер, иә? Иә. Түр оқсай ма, оқсамай ма, соны біліп алу керек. Енді өзіңнің замандастарыңды тыңдайсың ба? Кімді тыңдайсың? Кімнің шығармашылығы ұнайды? Қандай актерлер ұнайды? Біз ұнаймыз ба? Ұнайсыздар. Білмеймін, қазір музыкадан көп тыңдамаймыз. Тыңдайтын неде жоқ бізде. Абыр-сабыр, иә, болып жатады. Өзіміз жасап жатқаннан кейін оны тыңдап отыратын. Бірақ дегенмен анандай бір кейбір әншілерді естіп тіпті біздің емес шетелдің әншілерін естіп бір шабыт алатын кездер болады. Иә, болып тұрады, концерттерге барып тұрамыз, оркестрге барамыз, жиналып барлығымыз. Димаштың концертінде болды қалдым. Қазақстанда не шығады, соның бәрін қарап отырамыз біз. Бағылап отырамыз. Мына жақта жаңа нәрсе бар екен, жақтың качествосы шығарылыпты, бәрін бақылап отырамыз, бірақ осы кісіні бүйтіп тыңдаймыз деп айта алмаймыз. Өйткені абыр-сабырмен ондай не болмайды. Күн түні студияда. Димаштың концерті қалай өтті, ұнады ма? Жақсы өтті, ұнады, өте күшті ұнады. Таңғалдым, мен ондай концертте бірінші рет болдым. Шынымен. Үлкен стадионда, иә? Бірінші рет болдым. Сосын оркестрге барып тұрамыз Алматы қаласында. Не просто оркестр дейтін бар. Саундтректерді ойнайтын. Сол жаққа барамыз. Көп концерттен көбінесе қалмауға тырысамыз, өйткені концерт береді көбінесе жаңа. Шабыт дей ма, қалай айтады, энергия дей ма, сондай студияға келгенде энергиямен келесің. Ал енді жеке өміріңе келейікші, қандай жаңалық? Сен басың бос па? Қыздар қазір көріп отыр. Бос па? Ондайға әлі нем жоқ. Ойда жоқ әлі. Ойда жоқ. Иә. Бірақ енді кейде бір шабыт алып, қыздан муза дейміз ғой, иә, соған арнап ән жазу. Ондайға білмеймін, сене бермеймін. Негізі ондай тәжірибең жоқ? Жоқ. Қызға арнап ән жазу деген? Менің түсінігім бойынша жаңағы музыка дейтін, сол тәжірибемен келетін сияқты. Оқығанымыз бар, анау бар, кішкентай кезімізде тыңдағандарымыз бар. Үйтіп, неғып көрмейтін. Арманда, қиялда, махаббатты ойлап. Бір болады енді андай көңілге болмаған кезде, бірдеңе жазып қаласың, ұнап қалады. Диктофонда тұрады, шығып көреміз, ол болмай қалады деген сияқты. Бірақ осы ән шығатын кезде өзім неғылған мен андай болып жүрген, ештеңе жазғым келмейді, ештеңе істегім келмейді, ұйықтаймын, тұрамын, телефон қараймын, ойнаймын, жатамын. 2-3 күн, бір аптадай болып жүрді примерно. Творчестволық кризис. Білмеймін, сондай ма? Содан кейін өзім айттым, болды, араласпай музыкаға, балалар жұмысын жасай берсін, мен жүре берейін шиде. Өз-өзіме кеп алғанша деп. Бір күн өтті, екі күн өтті, үш күн өтті, гитара ұстағым келді. Үстіне барында отырып. Әне. Диктофон қосып, бірден шығып қалады ау деп жазған нәрсем еді ғой сол. Сол жазып алдым, балаларға жібердім, ол қалай сендерге ұнап тұр ма дедім. Болды-болды жасайық деп, екінші күн кірістік солай. Солай-солай болып кеткен нәрсе, өзіміз түсінбей қалдық. Ұйқымнан тұрсам садыр ойнатып жатыр, мынаны қара. Хит болды деп па? Басында сенген жоқпын мен де ондай. Тиктоктан қарап отырамын, 30 просмотр болып тұрады, 30 мың просмотр болып тұрады, астында видео кетіп жатады. Бір күн өтті, екінші күн уже түсіндім ғой мен. Ай, осындай болып жатқан сияқты дедім. Тілеп жүрген нәрсем еді өзім деп. Аннан шықты, мынан құттықтаулар басталды, жан жақта бауырларым көмек көрсетіп бастады. Ан жаққа салды, клипті түсірдік, тез-тез асығыс болып кетті бәрі.
Birinci rет болғаннан кейін сәл қобалжыдық. Өзім де бірінші рет болып атқаннан кейін ондай нәрсе. Түсінбей, сен Instagram жүргізу керексің дейтін нәрсе. Ондай. Шынымен де ол керек нәрсе Instagram жүргізу деген. Бұл құрал. Қазіргі кезде мықты құрал. Түрінді көрсету керек. Алда енді қандай жоспар бар? Алда тағы екі ән жазылып тұр. Дайын тұр. Дайын тұрған жоқ ол. Несі тұр да жаңағы? Қаңқасы дейміз ғой. Қаңқасы. Ол тұр, дайын тұр. Жасап бітіріп ақылдасу керек, ортаға салу керек балалармен отырып ақылдасып. Мынау қалай болады, мынау қалай болады. Қазіргі енді жастарға өзімізге сай нәрсе жазып тұрсып отырық. Қатты ауырлатпай, жаңағы жеңіл нәрселер. Бәріміз TikTok-қа жұмыс істейтін болып кеттік қой. Енді тек қана TikTok-та емес, жақсылап клип түсіру ойда бар шығар? Иә, әрине. Бар. Ондай бар. Жоспар көп, бірақ жасау керек, жаймен. Бәрі болады, бәрі болады. Ал қазір бір күшті ойын ойнағымыз келіп тұр сенімен. Ойының шарты өте оңай. Иә. Иә, біз қазір әуен қосамыз, ал сен оны тауып алуың керек. Орындаушысың. Иә, сен әннің өзін. Ал дайын болсаң болса. Бастаймыз. Қызылдар аусан. Орындаушысы. Ұлан ғасыр Қамиев дейтін. Бәрекелді. Ал екінші ән. Босторғай, Қанай. Қанай. Өзіміздің әндер ғой, бұл жақ шетелдік әндер жоқ қой. Өзіміздікі, тек қана өзіміздікі. Made in Kazakhstan. Сен білу керексің. Оны естігем, бірақ кім айтады? Авторларын білем. Рамазан Амантай өзіміздің бауырымыз. Композитор Ал орындаушысы? Оны да білмеймін. Алина Шакиева. Алина Шакиева. Біраз шайқап алды бұл. Ернар Амандық. Ернар Амандықты айтып кетейін. Бірге оқығанбыз, барлығымыз бір колледжде, бір нанды бөлісіп жеген бауырымыз. Осы әнді шығарды, тұрды, бағы екен да өзімен өзі. Бір кезде атты да кетті. Таптым ау сені, Қазбек Құрайыштың композитор. Бәрін біледі екенсің. Керемет. Айри. Музарт ағаларымыздың әні. Атым білмеймін. Композиторым да білмеймін. Мен сені сүйем. Ал енді соңғы әніміз. Мирас. Әнінің атын білмеймін. Зымыран. Зымыран. Композитор екен, Махар Аласа деген. Тамаша, бәрін таптың. Жарайсың, Илхан. Рахмет. Бәрін дұрыс таптың. Саған рахмет айтамыз студиямызға келгеніне. Сіздерге көп-көп рахмет. Енді қымбатты көрермен, дәл қазір біздің арнамызда жарнама, одан кейін Илхан орындауында тамаша ән тыңдаймыз. Алыстамаңыздар. Басыңа бақыт қонды ма, махаббат күлі солды ма, қоштасып кеткен ғашықтар, түбінде бақытты болды ма, болды ма. Сені күнде көру, қолы ұстасы жүрі, неге маған? I
болмайды, неліктен болмайды. Барлығын қайта бастап, күнгіштік қолайлы. Неге сенің жүрегің қоштасуды қалайды? Неге менің махаббатыма суық қарайды? Ұғалай, жүр мұңайлы ұғалмай бұлғалай. Қашасың сен тыңдамай, жанып барым шыдамай. Сені күнде көрі, қол ұстасып жүрі. Неге маған қармын? Seni günde görüp, kol ıstasıp jürüp, nege mağan arman, nege arman? Seni günde görüp, kol ıstasıp jürüp, nege mağan arman, aycı arman? Таң студия бағдарламасын барлық шарлымын мына жерден көре аласыздар. Арнамызға жазылып лайк басыңыздар.